найзағайдай шындықты айтып жарқылда. Қалай ғана өмір сүрдім дей алам, бір ауыз сөз қалмаған соң артымда. Заман қалай, адам қалай өзгерді, өзгергенді шүкір қазір көз көрді. Арың менен ақиқаттың алдында, шындықты айтып шыңғыратын кез келді. Айтсан анар момын халық едік қой, сенгіштіктен талай таяқ жедік қой. Халқымыздың қамын жеген ұлдарын, о ғаламат халық жауы дедік қой. Күні болған қазағымды сорлаған, қасиеттің қара рухын қорлаған. Ешқашанда тарихымда даламның кешегімдей ұрыс керіс болмаған. Сеніп өскен халық едік малына, малын алса қайтсын халық налымай. Америка, Түркияға, Қытайға жетіскеннен шашылдық батардай. Әке түріп сөйлеп кетті баламыз, ағайыннан алыс кетті арамыз. 3 миллиондай аштан өлген бабамыз, қалғанымыз қайда кетіп барамыз. Бар ала болып кетті тілдерің, айтытығын келді бүгін күндерің. Тілің кетсе үнің қоса кетерің, қайран елім қайдан ғана білмедің. 11 тілде сөйлегенде таң қылып, ана тілді білмеу қандай заңдылық. Өсер балаң жалпақ далаң жатқанда, қазақ тілі жасау керек мәңгілік. Ауруында бірте-бірте асқынған, қара ниет асып кетті қасқырдан. Қай бабаның дәстүрінде бар еді, ата-анасын бөтен қолға тапсырған. Азаматтар қол бастаған қаһарман, алкоголдың арбауына шаталған. Бұл заманның қобланы мен қамбары, оқ тимей-ақ шығып жатыр қаһардан. Надандықтың биігінен аспады, Құдайдың да таза жолын тастады. Маскүнемді ұлдар түгіл қыздарың, ол аз болса наша шеге бастады. Сәл кідіріп ойлаңдаршы әрідеп, қанша сәби өлді ұлы кәріден. Қыздарымыз үйде отырып жүкті боп, тірі жетім көбейді ғой бәрінен. Оқымаған биікте еді бабамыз, оқыдық қой неге саяз санамыз. Асқынды ғой